Сайрам ауданы арқылы өтетін облыстық маңызы бар жолдың құрылысы аяқталуға жақын. Облыс әкімінің тікелей тапсырмасымен салынып жатқан Көксеек, Ақсу, Шаян, Мыңбұлақ бағытындағы автомобиль жолының жалпы ұзындығы 22,5 шақырымды құрайды. Аталған жол Сайрам ауданының Қарамұрт, Ақбұлақ, Ақсу секілді ірі елді мекендерін басып өтеді. Бұл ауылдарда халық тығыз қоныстанған. Енді жол азабын тартқан тұрғындар үшін сапалы жол қолданысқа берілмек. Жол құрылысына 871 миллион теңге қаржы бөлінген. Облыс әкімінің өзінің жеке тапсырмасымен облыстық маңызы бар КХ-3, Көксеек, Ақсу, Шаян, Мыңбұлақ автомобиль жолында тұрмыз, орташа жөндеу жұмысы. Бұл жердің мердігері корпорация «Ситисрой». Жалпы құны 871 миллион ақша бөлінген 22,5 шақырымға. Оның ішінде орта жөндеуге және жолдарын орташа жөндеу өткізуге мерзімі 2020 жылы бастап, биылғы 2021 жылы 10 тамызда тапсырысқа беріледі. Істеген мынау сапасына келсек, сапасы өте жақсы істелген мердігер. 8 сантиметр асфальт құйылып, 4 сантиметр ірі тасты асфальт, 4 сантиметр майда тасты асфальт жасалған. Жолды күтіп ұстау мақсатында ауыр жүк көліктерінің жүруіне тыйым салынбақ. Ал олар үшін арнайы айналма жол пайдалануға беріледі. Тұрған жеріміз, бұл жерде бұл 4 ауыл округпен шектеседі. Ақсу кент, Ақбұлақ және Қарамұрт ауыл округі, и Манкент 4 ауыл округпен. Айтып кетейін, жалпы шақырымы 22,5 шақырым жолы. Сапасын тексереді, сапасын жақсы. Және өткенде де бұл жерде, бізде мына жерде карьерлер бар, ол карьерлерде бізде 40 тонна, 80 тонналық бағана үлкен автомобиль нелері бар ғой, автокөліктері. Оларын бәрін тоқтатып, тек қана бұл жолда 8 тоннаға шейін КамАЗ-дар жүріледі. А үлкен жүкті бағана автокөліктер біз Ақсу кент, Ақсу өзенінің ортасына жол салып, олар сол жолмен жүреді. Бұл жолдың сапасы құртылмайтын деп жасады. Арайл Мәріпбай, Ақжол Рахманқұлов, Айға қоғамдық телеарнасы.